Сәлеметсіздер ме, құрметті көрермендер. Ең соңғы жаңалықтарды алғашқылар қатарында білгіңіз келсе, біздің арнамызға жазылуды және де бір ғана лайк түймесін басуды ұмытпаңыз. Лайк басқан қолдарыңыз Кабатулланың қабырғаларын ұстасын. Алматы 27 қауіпті тектоникалық жарық аумағында орналасқан. Негізгісі қаланың таулы аудандары. Басқаларға қарағанда Түрксіб ауданы барынша қауіпсіз. Қалғандары Медеу, Бостандық аудандары плиталардың ажыраған тұсында орналасқан. Сол себепті қауіп жоғары, деді төтенше жағдайлар бірінші вице-министрі Ибрагим Күлшімбаев. Вице-министр болжам бойынша 9 және одан да көп баллдық алапат жер сілкінісі кезінде ғимараттардың 30% қирауы мүмкін екенін айтты. Құрметті көрермендер, елімізде әрқашан тыныштық болсын. Егер пікірімізге қосылсаңыз, бейне астындағы бір ғана лайк түймесін басып, арнамызға жазылыңыз. Кәне көрейік, қанша адам елімізде тыныштық болуын қалайды екен.